Шамбаланы іздеу жолында еліміздің ұлттық музейінде дәл осындай атаумен сурет көрмесі ашылды. Онда орыс суретшісі Николай Рерихтің Нью-Йорктегі музейінен алынған 37 жұмысы қойылды. Қылғалам шебері жер үйік мекен іздеп Орталық Азия елдерін аралап көркі көз тартар табиғатты шеберлікпен суреттеген. 1926 жылдың көктемінде Рерих экспедициясы Шығыс Қазақстандағы Зайсан көлінің маңында болған. Дәл осы сапарында қазақ даласын ерекше бейнелеген. Айта кету керек, Экспо 2017 көрмесінің жалау желбірейтін 93 күнде шаһар тұрғындары мен меймандары әлем өнерін өз көзімен көре алады. Рерих это абсолютно объяснимое. Ақштағы бұл музей бұған дейін суреттер коллекциясын көшпелі көрмеге шығарып көрмеген. Алғашқы сапарын қазақ елінен бастады. Жібек жолы бойындағы елдерді саяхаттаған суретші Рерих өз туындыларында Шығыс Қазақстанды ерекше бейнелеген. Әлемдік шауқар бүгінде Нью-Йорк музейінің төрінде тұр. Осы көрме арқылы Қазақстан мен ақш елдер арасындағы өнердің іргесі беки түсетініне сенімдімін.